Шығыс Қазақстан облысындағы екі ірі зауыт өзара келісіп цемент бағасын негізсіз өсірген. Облыстық монополияға қарсы инспекция осындай тоқтамға келіп, оларды әкімшілік жауапкершілікке тартпақ. Осы жылдың сәуір айында Бұқтырма цемент зауыты бір тонна цементтің бағасын 16 мыңнан 18 мың теңгеге қымбаттатып жіберген. Екі аптадан соң Семей цемент зауыты да құрылысқа аса қажет құнды тауар бағасын 15 мыңнан 16 мың теңгеге өсірген. Монополияға қарсы инспекция мамандары екі зауыт сыбайласып бағаны өзара келісіп өсірді деген пікірде. Тексеру қорытындысы бойынша әкімшілік заң бұзушылық туралы хаттама толтырылып, құжаттар сотқа жіберілген. Бұл цемент компанияларының осындай дәл осындай заң бұзушылықтары бойынша 2011 жасалған. Біз оларды уже бұған дейін жауапкершілікке тартқан болатынбыз. Яғни олар жалпы сомада алған кезде 31 миллионнан астам айыппұл төледі. Және де Бұқтырма цемент компаниясынан осы 57 миллион теңгеден астам заңсыз кірісі тәркіленген болатын.